20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабардары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Татарстан күген нәрсе яқтыртқан. Бір вақытны дүния бүтін яп яқты болып кетті. Республиканың түрлі районарында күзетілген сәйір табиғи көрінішінің сәбәбі неде? Айгүл Бәдірдинова репортажында. Яңа ел бәйрәмнәрендә ашыгыш ярдәм. Күбрәк аш казан авыртуы менә шул давлениеләр инде. Табиблар кемнәрне нәрсәдән коткарган? Фәйрүзә Мәҗитова белеште. Яңа ел бәйрәмнәреннән соң халык күбрәк нәрсә ташлый? Контейнерлар, тортлар. Бутылка полна. Башкалай ишгаллары чүпкә батмаганмы? Гүзәл Әлимова сорашты. Кызгы культураларның салкыннарга чыдамлыгы кими. Культуралар курпас өчен 30 сантиметр кар кирәк. Соңгы көннәрдә яуган кар игеннәрне саклармы? Уҗымнарның тырышын Ләйсән Забирова күреп кайтты. Имәнлек метро станциясе кайчан ачылачак? 2 айлык эшендә, февраль ахырлары, март башларына. Җир астында барган эшләрне Яз Рахман күреп кайтты. НЛО әллә инде метеорит, бәлки башка берәр могҗизадыр. Татарстанда республиканың көнчыгыш районнарында булган күренешнең нәрсәдән килеп чыгуын ачыклыйлар. 6-сыннан 7-нче гыйнварга каршы төндә беренче яртыда төрле шәһәр районнарында яшәүчеләр гадәти булмаган хәлгә юлыга. Бер мизгелгә күк яктырып китә, соңыннан кызарып та кала, кемдер җирнең титрәнеп куюында сизгән сәер вакыйганың шаһитлары белән Айгөл Бәдретдинова аралашты. Күктәге яқтылықны күзәту камералары һәм машиналарға қойылған регистраторлар Түркі. Түнгі бірінші яртылар тирәсі болуға қарамастан, әлігі көрінішіні өз көзләрі білән көрушілерді шақты. Мен магазиннан шығып барайдым, и бір вақытны дүния бүтін яп яқты болып кетті. Чалыда ешәуші Ләйсән Хүснетдинова ут шиғанағын Менделеевск яғынан көрген, бүтін шәһәр яқтырды, соңынан көп көкіреген тауышта ештілді дей. Бик қорқыныш, мен әлі Менделеевскіда пароховой завод шартлады деп қорықтым, мен нелерге тезірек шалтыраттым, сіздің барсы да ебәтмі деп. Мұндай сәйір табиғи көрінішке Чалыда ешәушілерінен түгіл республиканың башқа районларында да тап болалар. Түбән Кама, Әлмәт, Минзәле, Әгірже, қайбіреулер хәтті жирінің тітірегенін де сизген, әммә иң шақ қаттырғаны, әлбәттә, яп яқты, күзіні шағылдырған ут. Күктәге яқтылықты күрші республикаларда яшәүчеләр дә күргән. Әхмәдиевләр ғаиләсе, мәсәлән, Башҡортостаннан Ҡазанға ҡайтышлы юлда тап була. Ике вспышка булды, беренчесе слава ярады. Артында эскәндер хәзер төшә дип уйлап куйдым мин. Эскәндер әйтәм, әллә самолет, әллә нәрсәне. Кем ракета, кем метеорит ди, интернет челтәрендә вакыйга шаһитлары нинди генә фаразларын язмый. Гадәти күк күкре ул. Шатырган тәлинкә утырган, барысы да әйбәт, тиздән китәчәк. Күрше галактикадан кунаклар версиясен уфологлар кире кокты. На фонтену я это никак не связываю. Башка планетада яшәүчеләр белән бәйле түгел бу. Без башта метеорит дип уйладык, әмма аның койрыгы калырга тиеш, ә ул юк. Удмуртияның Татарстанга якын районында яшәүчеләр хәтта тәрәзәләр дерелдәде ди. Минемчә әлеге күренешнең үзәге шунда булганда. Узган елның 24 февралендә охшаш күренеш Казан күгендә яктырта. Ул чакта аны яшен белән аңлаттылар. Где-то был источник света. Кайдадыр ут шыганагы булган бу шартлауда электр станциясындагы кыска ялганыш та булырга мөмкин. Шул ут болотлардан шагылып күкне яктырткан. Бу күренеш әле хаманда өйрәнелмәгән атмосферадагы электр уты белән дә бәйле булырга мөмкин. Ут шыганагы кайда? Галимнәрнең әлегә тегәл җавабы юк. Табигый күренеш белән кызыксынучылар хәзер республиканың төрле төбәкләреннән килгән материалны өйрәнеп, рәсми җавап эзли. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Аюпов, Марат Сәйдгараев, Альберт Шафигуллин, Яңа гасыр каналы. Хәзер исә җитдирәк темаларга, ел башланганга 8 көн, шул арада юлларда инде 7 кеше һәлак та булган, 6 тапкыр янгын чыккан авыручылар саны да артыгы белән. Ашыгыш ярдәм хезмәтен казандылар 13 мең тапкыр чакырткан, тәүлегенә 1600 шалтырату кабул ителә дигән сүз. Бу гадәттәгедән 300-гә күбрәк. Бүгенге көндә республика балалар клиник хастаханәсендә авыр хәлдә 54 бала бар. Яңа ел бәйрәмнәрендә кемгә нинди ярдәм кирәк булган, табибларның ничек хезмәт күрсәтүен Фәйрүзә Мәҗитова белеште. Ошыгыш ярдәм хезмәтендә ял юк, бәйрәмнәрдә гадәти көннәрдән дә күбрәк шалтырату кабул итәләр. Бик күп жалобалар инде, температура белән балалар шакырталар инде, эпидемия башлана, эч авыртулар бәйрәмнәрдә, бик катыл ашказан авыртулары.
Ирек орту биле шақыралар. Қозан холқы бәйремлерді ортық көп ошаудан, хәм кирегінден көбірек спиртлі ішімдіклер ішуден ош қозаны іш ортуларға ойруша ежзарланған. Есть, конечно, такие пациенты. Есірткі шешімдіклер хәм ойруша көп ошап ағуланышыларын жиденші хостаханаға салдық. Әй яғышлы ауруларын республика яғышлы аурулар хостаханасына уақытында елтіп жеткірдік. Бұ ошығыш ердем қызматының автомобиль парка. Үзіз күріп тұрасы бүгінгі күнде 80 машинаның бары екісі басып тұра қолғанлары қазіргі вақытта қозанларға ердем көрсәті. Яңайыл бәйремлерінде ойруша қызы үшілегенлер тәулігіне 1600 шақыру қабыл еткенлер. Қызғаныш ошығыш ердемнің актив ел үйті ұрынларына да керегі шыға. Әйтік шалыда 42 ешлік қоным қолық тірінде ватрушқы деп ертілуші жойланма білен таудан түшіп бошын ері, әм оңын юалта. Қобырғалары да сына, оны қастаханеге ұзаталар. Кеше Қозанда да 20 ешлік қыз ватрушқы халекетіне ұшыраған. Ол барысында ұздыра. Шуғышын машинаға бәйдеген. Машина кенет тезлігін кеміте, әм қыз келіп бәріліп бош мейін сілкіте. Әйелінің ең бірінші юғалдулы қалекәті Шәмәрден Қозан трассысында бола. Екі женгіл машина Hyundai білен 14-ші лады бәрлішіп 4 кішінің ғымыры үзілі. Әдірт кіші ісі ауыр тәнжерәқәтләрі алып қастаханеге ұзадыла. 4 ешлік сауының бош сүйегі шатнай. Ол реанимацияда хәлі ауыр. Бәйрем күндерінде балалар клиник хастаханасына 2500 сабыны алып келгенлер. Шуның 296-сы хәзер шунда дәвалана. 54-нің хәлі қатлаулы. Әминзәле районында 16 һәм 6 яшьлек абыйлы інілі малайлар һәм аларның әтиләре янып үлә. Әниләре исә төнге сменда эштә була. Янгынның сәбәбе ут чыбыкларында кыска ялғаныш. Әлеге факт буенча җинаять эше ачылган. Фәрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңагасыр каналы. Бірінші орында бұш шишелер, оннан бұзыла башлаған азық түлік, торт сауытлары Яңайыл бәйрәмінен соң халық шүпшардан орына. Ғинварның бірінші отнасында Қозанда қаты күн күріш қолдықлары 15%-қа көбірек жиылған. Ең көп қолдықлар есе 31 декабр күні жиылы. Башқыла шүпке ботмаған ма? Контейнерларда нелер барлығын Гүзел Алимова көріп қайтты. Нинди шүп ташлы? Контейнерлар, тортлар, қияғас. Резида Попова Яңайыл бәйрәмінен қалған шүп шарны ташлы итерлі қаплар, пластик шишелерден тыш, үт хәм қыш қытқа да ризықтан үліс шыға. Бұл башқала өзәге контейнерларда шүп юқ диярлік. Көбісі қонаққа кетілер бармайым, мұнда әзек кіші. Мұнан енді күн сайын жерейм. Шәһәрнең башка районнарында да халық бик зарланмый. Мәсәлән, Побежимов урамында. Балага шөкер, вакытында чыгаралар. Минем бездә бер претензия юк. Первое, что ли, вывезли? Береме әллә инде 2-нче январда шүпне алып киттеләрме? Зыянлы булмады. Эш атнасы башланыр алдыннан соңгы ял көне контейнерлар буш диярлек бердән шүпне вакытында чыгарып барганнар. Барын ниндидер капчыклар гына аунап ята. Монда инде кирпеч кисәкләре кемдер ремонт ясый диләр. Ә менә Яңа Савин районында төрле ишегаллар очрый. Числа 2, что ли? 2-нче январда шүп түктем. Чиста иде монда. Кисе безобразный еді енді, конечно, мұнда не. Потому что, а бүгін мені бұлары бұш еді ұрналар. Ну, мұнда бітіне жатадыр е мұсыр ауынап бітін жерде. Башқаланың Гагарин ұрамы 10-ші ерт іші қалды. Халы қазір шүпіне түрлерге айырға иренді әмі көргені көші. Пластик шишелер тұтырылған контейнер тулып ташқан. Аны шығарушы йоқ. Біз бірінші ғынварда Киров, Яңа Савин, Авиет тізіліш районларынан ғана шүп шығардық. Барлық техниканың бір 10%-ы ішілегендір. Башқа районларда ғайдерәші компаниялар шүп шығартудан язма рәуіште баш тартты. 31-нен 5-ші қадар Қазаннан 76 мін кубометр шүп шығаралар. Бұ 1900 машина деген сөз. Бірінші ғынварда шүпіні кезу түріп шығардылар, әйкінші ғынвардан енді ғадәт режимді ішлейбіз. Күн көріш қалдықлары көлемі кемуге таба бара. Кімдер өткен тұрмыш білен хұшлаша, жерде фотосуретлер оғынап ята, контейнерларда емшақ ойыншықлар да бар, әміне шыршылар сирек әлі. Шишелер бик көбейді, нен дейгіне йоқ, пияласы да қолай пластик шишелер, жиеп бітіре тұрған түгел. Яңа айылдан сын шүплікке нәрселе шығарғанлар, міне оларының рейтингі. Бірінші орында шише, екінші орында бұзыла башлаған азық тілік, жилек жемеш, ешілше, ошалы бітмеген салатлар, аннары тірлік қаплар, тартмалар. Әміне іші қалларын қардан шистартушыларға Яңа айыл каникулында іш болмай дейерлік. Қар яумыш атырды, график бойыншағына шыққанлар. Яңа айылда қар әз болды, неттік, ял еттік, нормалі болды. Мына бүгін үшінші күн, қазір ұраннар қар башланды енді. Олар ісі қазір енді халық ішке кеткенлік іті. Іші қалларын қардан шистарту үшін машиналар қымаш аулы. Гүзел Әлімова, Андрес Анталцев, Яңа Ғасыр каналы.
Татарстан қырларында есе қор ұйық қайбір районларда көзден сүрген басулары қопқарай отса, башқаларында қор білден көзгі культуралар қышны нешек шиғар деп біршілі аграрилары мұнды тұтырқсыз қау атырышы егіннерге тәсір етмей қалмас мүғайыны көзде ұзаққа сұзылған еді бет. Росельхоз центр білгіштері ұздырған текшірулер көзгі культураларының шидамлығы кеме деп те көрсетті. Қышқы басуларына есе Лейсан Сабирова көріп қайтты. 30 градус салқында көзгі культуралар қорпасы үшін 30 сантиметр қор керек. Заққа сұсылған кез, сыңлап яуған қор, қорсыз күш, ұжымнарға нешік тәсер етті. Фермер Илнур Саитовның сұрауы 1000 гектарға сұсылған. Барысына да кізгі бұдай шашылген. Мысалы, Лойш районында әлі нормал қалды. Қор қотлама бар, күзгі культуралар қышлап шығарады еш. Жер ішінде желінің де уақытында есіп, яңғырның да уақытында яуы керек. Республика районларында хәлтірлі. Қазан тересіндегілерде қор тегіз ятса, Камаяна хәм Кама артында ұрыны ұрыны білін ұл бітінлі үйек. Азимайлардың состояниесі яқшы. Қорының тереңдігі 20-30 сантиметр. Содержание сахара 21-35 кг. Озел көшенеде салқынлығы енді пределах норма. Күздің жылы келуі Башқаға қарағанда шикер етлерін алар юғалттылар. Декабр айының орталарында жылы болып, қабатта шикер қолану артты. Һәм сол вақытта қарасына су түшіп, бірде қадар тұмалану қорқынышы тудырды. Барбыда оптимистик рухта қаламыз әлі. Ұжым культураларыңыздан тұрышы қанағатланырлық. Камай агыр айынлары басуларын Росельхоз центр идарасы білгішілері текшірген. Қойдадыр қор қотламын ебары 10 сантиметр, қойдадыр 40. Декабрінің 2-ші артысында температурының тұтырсыз бұлы өзіні кенеккен. Туфрақта юғары температура сақлануы өсімліклерінің фойдалы мәдділеріні сулауға сарыф етуіне кетірді. Бұ үш жератында оларының қышқы шыдамлығын кеметі. Қазір ауыл қызметшілері язының нендей келуін күтті. Ол ұзын болып, егіннеріні уақытында тұқландыра алмасылар, көп майданларыны яңадан шешерге тұру келу ықтимал. Ұзған ел республикада 20 мың гектар күзгі культураларыны яңадан шештілер. Алдағы екекінде бұл қор қатламы тағында артырға мүмкін Татарстанда қор яуы күтілі. Жилде орташа тезлікте болыр деп фаразлана. Бұл үш жатында қорның тегізірек ятуына ярдәм етерге тиіш. Лайш районынан Лейсан Сабирова, Ринат Сафин, Яңағасыр каналы. Бәлкі бүгін күтілі тұрғаны бұраннардан соң хәл оңа яқа өзгерер түнлі хәм ертегі күндіс республикада ғадәти болмаған бұран күтілі түнья күн батыштан секундына 17 метрға қадар тезлікті күшті жел фаразды синоптиклар. Елларда Қазанның метро түзілішінде де іші тоқталмады. Түзушілер именлік станциясын жүңі күні 9 майға тапшырға планлаштыра. Онда іші 2013 жылда оқ башланды. План бойынша ол декабр айында қолланылышқа кіртілерге тиешейді, әмі қайбір сәбәтлер арқасында езға көшірілді. Еңа станция линиясы бойлап есе біріншілерден болып Нияз Рахманызды. Болашақ имәлік станциясының үстелі зор бір түзіліш майданы қаттамынан қорағанда тез арада ашыларға тиешілі абиқытқа бітіне ұшамаған. Әміне жер астында Хәл Башқар Рустам Хидиятуллин мұнда керамик плита сола. Ол 30 жыл дауамында метро тізей башты Таскентта, оннары Қазанда. Қазіргі уақытқа 4000 квадратқа яқын керамик плитасы салды. Қалды где-то 1000 квадрат. Мұнда енді ұтылар яна кіру шығы юллары белгілі кассылар бар. Орыннары әзір. Әлігі станцияда бір юл 200 кіші қызмет қоя. Именлік метро станциясы бүгінгі күнде енді 90%-қа әзір. Мұнда қазір бар өтек жайламаларының күйлісі, контакт рейстарының құясы қолған. Шуынсы қызықлы береді стеналарының нашушындай мақсус, шын мағынасында именлік қатырләткен керамик плитәлер білен түрелер. Атанайларда ұт яна берден, нәқмінде біздің үйжет үркімі біріншілерден болып ұзды. Біз қазіргі уақытта именлік станциясынан жеңі проспектіне таба жер астынан харекет етеміз. Міне ол таныл, енді нәқмінде ұзақламай, міне мұнан поездлар жүре башлаяшақ. Көргенің іште мұнда барсы да әзір. Бары тек қазіргі уақытта станциялардың тоғысыншы әзірланы біткенін ғана күтәлер. Мұнда шлеуші қызметкерлер болашақ коммуникация юлларын күйлей. Монтируется кабель. Мұнда кабель юллары монтаждана, яңын сүндіру тұрбалары енді әзірленген. Қазір түп үш станцияны тоғысынша ішлеп бітіруге йөнелтілген. Біз қарекет ете тұрған 650 метрлі сол яқтан елінің ішке ішлерін башқарып шыққанлар қазір екі станцияны тұташтырасығына қола. Міне ол именлік станциясының ақырғы нұқтасы көргенігі іште, міне мұнда шушындай мақсус темір ішіктер бар. Нақ міне оның артында енді жеңу проспекті башлана, мұнда хәтті поездлар жүрген, тауышлар естіліп тұра.
Таушы ишетілі әміне олардың рейсларға шығы уақыттығына үшінші тапқыр кешіктірілі. Вот мы такой срок уберем, что примерно весной. Күннер жылытқаш метростанциясы территориясын тұлысын шәрәткә кіртіп, юллар салып, матурлағаш, топшырырға есеп. Ғадәттегіше бұл 9 май бәйрәміне туры келешек. Күш күні бұл үшқа түтімауны аңларға да бұла үстегі майдан 30 мін квадрат метр ташкил етті шыңа күрамында ешевші қолыққа языны көтерге қола. Башқа шара юқ. Нияз Рахман, Марат Зайдуллин, Еңоғасыр каналы. Сіз Татарстан хабардары программасын қорисыз солдағы минутларда. Актив ял итеп узган каникуллар. Казанда ял итеп яурынлар бик тә күп. Бөтен җирләрдә бик матур хәзер бизәлгән. Яңа елның беренче ял көннәрен халык ничек уздырган? Бу хакта Гөлнәсе Фәзинова. Әйләнеп капланган КАМАЗ 260 километрдан артык котлаулы комлы трасса. Практически перевалили, и машина просто выпустилась. Немного не хватило хода. Дакар ралли-марафонының узган этабы турында Ильдар Сафиуллин. Россия президенты сайлауына өз кандидатурасын үзе тәкъдим итүчеләрдән документлар кабул итү тәмамланды. Олар арасында президент Владимир Путин да бар. Татарстаннан ата-аналар комитеты башлыгы Ирина Волынец та үзенең документларын тапшыруы турында белдерде. Үзәк сайлау комиссиясе барлыгы 15 гариза кабул иткән, гәрчә моңа кадәр сайлауда 46 кеше катнашырга теләк белдергән булса да. Хәзер аларга 300 мең имза җыярга кирәк булачак. Сәяси партиядан баручы кандидатлар исә 12 гыйнварга кадәр документ тапшыра ала. Бүгінгі 21 сәяси фирқа сайлауда қатнашырға тілегін білдірген енді. Тұрақ юртлар түзіліші һәм дүния чемпионатына әзірлік. Бүгін бұл қоқта Фәрид Мұхаммәшін жемағы тіршіліклісі Сергей Степашын білен сөйләшті. Ол қазір тұрақ коммунар қужалығын реформалаштыруға ердәм ету фондын жетекли. Озған ел Татарстанда 2500 квадрат метр тұрақ түзілген көпфатирлы юртларда капиталь түзіліш программасы өтелген һәм планлаштырылған барлық социаль объектларда ашылған. Сергей Степашын Қозанның тағында яқшыруын белгілеп өтті. Фәрид Мұхаммәшін Мәскеу қонағын футбол бойынша дүния чемпионатына шақырып қалды. Бұл бейрәмнәр Татарстан тарихына иң актив ялға құрылған каникул болара кірәшек. Бір отна ішінде Қозан парк скверларындағына 150 мүнгнен артық кіші болған. Республиканың әр районында бірінші парк ішіләуін есепке алсаң, оларда болмаған кіші қолмағандыр. Башқаланың иң популяр орынлары Шерек күлші олағы, Горки әмәт орманы, хәм әлбәтті Горки паркы. Қолықны нешек жәліп еттілер соң, Гүлнас Әфәддені өкіріп қайтты. Тимир аяқта шуарға да, дұрыс еғылырға да үйретелер. Шерек күл шуалағында бүгінде ел программасы. Бүгіндерде ол қазанылар һәм башқала қонақларының ең яратқан орнына айланған. Яңа ел түнінде мұнда 3500, аннан соңғы күндерде 2000-нен артық кіші келе. Мина мұнда бик ашы. Өз тимир аяғы білен келушілер де көп, прокатқа да шират. Яңа елға біз 200 пар әзірлеп қойған едік, ләкин алар жетмеді, һәм біз тағын 50 пар сатып алдық. Яңа ел түнінде таңға қадар ашық еді, қазір кешке онға қадар ішлей. Шулайда хауа тұрышы шуғалық ішіне өз түзетмелерін кірті. Мәселен, ол кеше ябық еді. Бүгін ашығыр алдынан шестарталар. Әмі қар көп яуды. Түштен соң қабат яуылып, шестартырға тұры келешек. Әгір кемет паркында шаңғы шана юлын халық өзі сала. Яңағына шаңғыға басушылар үшін айырым, шымарғанлар үшін екінші трасса халық үйде ятмаған. Күн сайын мұнда да 2000-ләп кіші келе. Спорт бит керек, тазалық үшін, қартаймас үшін. Қазанда ял етіп яурынлар бик тә көп. Бүтін жерлерді бик матур қазір бизәлген. Күн сайын шықтық, ұранға шаңғы шудық. Бик матур ял етіпіз. Екі мұғалай білен. Қазір шана шуабыз ала берсе. Таудан шуығына түгел паркларда қыш проекты негізінде күн сайын ашық қауада айырын бір программа әзірленген еді. Түрлі шаралар өткердік. Ол шылда бұса культура шаралары, спорт шаралары болды. Бұл шараларда тулайым алғанда 50 мүнге яқын кіші қотнашты. Хәм күнделік тұрмышта мұны паркларға келіп, 150 мүннен артық кіші ел етті. Республиканың барлық районларында 200-ден артық ел ету орны яңа елға безелді. Бұл мезгілеріне президент Рустам Миңнеханов өз инстаграмында күн сайын диярлік орнаштырып барды. Қазанлылар арасында ел миграциясы деген түшінше кіртірге бола. Олар бір күні бір паркта, екіншісін башқасында уздыру астынлік берген бүтінісінде көріп шығар үшін. Гүлнәс Сәйфетдинова, Марат Зайдуллин, Еңоғасыр каналы.
Татарстан Милли музейна лягу үшін 1 сағатка яқын касыда шират тұрғаннары. Бұ музейді ғана да каникул вақытында 10 мін кіші бола. Кәрім Түнчөрін театр артистларына 1-ші ғинбар күнінің үшке шығарға тұры келген. Әкеет Құршақ театра коллективіна есе бейрам күндерінде шыған үшін үстеме оқшағада түлігендер сәңғат коллективлары хәм музейлер қолықына рухи озық білен нешік бойытқан соң тұлырақ Руслан Хұсынудинов. Қозан еш тамашашы театр артистлары Бауман урамында балаларыны ялыттыре табышмақларға, дүрі жауап берушілерге, спектакльлерге билетлер да тапшырдылар. Әкиет Құршақ театрының яңа ел тамашасына билетлеріні 2 күн ішінде сатып алып бітірелер Бұйыл Малыш, Икарлысын һәм Қышбабай бөлекләрі спектакльлерін артистларға 79 тапқыр ойнарға туры келген. Тамашаны қарай алмаған нәнелер үпкәләп қалмасын үшін театр коллективі аннан шығу елін тапқан. Роман Сұрағаш, оның ішінде 3 тамаша қойдық тағын, 14-інде тағын біріні қойдық. Сізді көргенден бірді ұсудымны ұнықтам! Әкерім Тинчурин театры артистлары ішке 1-ші ғинвар күні ұқшыққан, бұйылның 8 күніндегіне де спектакльлеріні 20 мен кіші қарарға үлгірген, айрыша Шаян Гүлшаян премьерасын өзіткенлер. Бұйылғы еллерге олдан алып бітіргендер ебелдіні. Көп күн әкшілер, келушілер болды, енді біктігі ярамаса да, қой вақытта орындықлар да қойдық. Қалықның яратып, қораған спектакльлерін көбірек қойарға тұрштық. Шынки қалықның дәрсетілегені шындан көріне. Тарих білен қызық сұнышылар музейларға келген ең популяры Татарстан Милли музейі. Бейрем күнлерінде, январда, енді біздің 10 мыңнен артық кіші болды филиалларда. 4 мыңнан артық еді халық саны бек көп еді. Бігірек те енді айрыша 6 январ күні кіші бек көп еді 4 сағат кассада ширатлар тұрды, 2 касса ішіледі біздің. Такой древний город с глубокой культурой. Интересно очень. Яңа ел каникулларында Қазан туристларына құла жайып қарша алды. Башқалада алған тестерлер ел бойына жетерлік дей қонақлар. Руслан Сындинов, Рәмзел Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Ол тілеклер шыңға оша тұрған мұғжизалар шыры. Бүкіндерді мүңлеген Татарстанлар Раштуа бейремен белгілеп өте. Шіркәулерді дұғалар қылынды, қолық ұранларға шығып, ел үйтті христиан дедін тұтушылар есе Раштуа мұхитіне шымды. Урыслар, шуашлар, кірәшінлеріні бірләштірген бейрем көп милетлі Татарстанда нешік ұзғанын Нияз Рахман көрді. Николай Шабаков ғойлесі білен Қозанның Изгана Тихвин шеркауында ел сайын шам қоя, кірешінлер үшін Раштуа ең мұхим бейрамлардың бірсі. Бүгін мені бүгін ұраза бөті, ертеген асын ұжы зұр бейрам башланады, 18-на қадар шықпу бақытта ауылларда кешілерін ұтырып, кеші тұралар. Бейрамы келіштер орасында ешлер, ұрта бұғын вәкелдер, үлкенлер. Раштуаға бір күн қала, олар ораза тұта. Итлі майлы рызық қына төгіл, хатта су үші тұйыла. Хәр елімі ораза тұтам. Бүгінде ораза тұттым, ашамеша келеміз қар елна. Көбірек беремде шұнысы қатышқан. Орада сүйілік болсын, орада бір-біріңі сүтке күшіні күші итерге. А Христоф раскрыши глазки, вдруг раздинул круг. Кішкен әгіна Дануда бейрамға деп шығыр үйренген Петр Хан Павел Ширкауына ғойля білен үрейлер. Наши семьи христиане. Бізнің ғойляда түрлі милет уәкілері бар. Мұсылманлар да христиан дейінде болшыларда. Біз бейрамға бірден болып, бір ғойля болып келебіз. Господи, усне наша тверсиши. Түнлі башланған дейін шаралар ертен де күндізді давам еті. Христианнар үйден үйге үйіргенде юла жырларын башқара зүйе ұтырауша қаршығында да қолы көп бүкіннерді. Унилар келешекні фаразлайлар. Болашақ еріңнің кім бұлуын білдірге тілесең, жілкі оша итік, я ұтын кесегін ота тұрған бұлалар. Тағын бүрік тартып шығару бар. Ненде тістегі сәйләге еріңнің чәші шундай бұла. Бейрем қозы пірәнік бәдішілер егіншілер сұрайы қоршында Раштуа бейремін ашығышыларын ашулай сый құрмет білен қоршыладылар. Түбән Камада есе жыр бию гүрлі Қышбабай білен қор қызы мұғжизалар білен шапқаттыра. Бұ бейрем бүтін Татарстанларына бірләштіреді дейін әкілдері. Қонаққа ерішу бейрем білен құтлау әлі 19-ші ғинварға қошмануға қадар дәуам етешек. Нияз Рахман, Марат Зайдулин, Александр Лабанов, Андрей Сентальцев, Яңа ғасыр каналы. Әйленіп қопланған КамАЗ 260 километрдан артық құмлы юлы күтілмеген сынаулар Дакар ралиының 2-ші этабы ұзды. КамАЗ мастер командасына жидді қоршылғы шауытарге тұры келі. Финишқа 1-ші келген Эдуард Николаев машинасының тегірмеші не үшін бик еш тишілі. Бұқақта Илдар Сафиулин.
Құмлы трассы білен бірге күннің істілігі хәліні тоғында қотлауландыра. Бұрмалы әм таулы участықларының бірсінде Ойрат Мәрдиев идерейткен КамАЗ машинасы әйленіп қопланды. Оңа тезілік ердәм ету үшін Антон Шибалов экипажына туқтарға тұру келе. Нәқ мені шынды шақта команданың бірдәмілігі көріне дейінді. Распақыны песок. Бек емішек құмлы участық ұзыш машиналары іші бітірген, біз өзімізге оңайлы ел табып тау башына көтерілдік. Әйін үсті бір джипні шетлетіп ұзарға ойладық. Шонда бұрылған уақытта машина әйленіп қопланды. Ол жерде қатты жаяу еріп те болмай. Бір яқтан шундай қуатлаулы сынаулар қатынашушыларға жетті қоршылық тудырса да КамАЗ мастер командасы нәқ шундай участокларда күндәшлеріні орта қалдырып біріншілікке ереше. Бұл жылы Эдуард Николаевқа теңдер табылмады. Татарстан спортшысы өз есебіне тағын бір жеңу жазып қойды. Барасың, барасың, трасса түбенге түсе һәм тағын тіке тауға мінерге керек, қойшақ тезлік жете бітмей һәм ярты жолда тоқтап қалырға тура келе. Мұнан тыш оларда ташлар да бик көп, шуңа машиналардың тәгірмештері еш тишеле. Дакар ұзышылары бұл 40-шы тапқыр үте ә-КамАЗ мастер ұйышқанға 30 ел. Татарстанданын Эдуард Николаев, Антон Шибалов, Ойрат Мәрдиев һәм Дмитрий Сотников экипажлары яқлай. Жанатарлар командадан жеңу күте. Мы желаем победы нашим КамАЗам. Мы самые лучшие. Вперед, Россия! Давай, давай, Россия! Бұйылғы стартларда 341 техника қатнаша қолағары ярыш 20-ші ғинварға қадар девам етешек. Олда тағында жетті сынаулар һәм жеңулер. Илдар Сафиуллин, Яңағасыр каналы. Бүгінгі мен шундай хабарлар де оңышлар сізге һәм Яңағасыр каналында ғана қалыңыз. Мегаполис тун салонында қышқы көплеп сату, шешкі тунларға 50%-қа қадар, пуховикларға 20%-қа қадар ташламалар. Бұл пайдалану мүмкіндіктен қолланып қалыңыз. Мегаполис XL сауда өзегі 3-ші этаж. Гузель Уразова һәм Илдар Хакимов. Эксклюзив шоу-программалары белән 9 февраль Түбән Новгородта, 10 февраль Космос залында, 2 концерт, 11 Санкт-Петербургта. Татарстанның атказанған артисты Филюс Хахиров өр-яңа концерт программасы белән тизден сезнең шәһәрдә. 22 февраль Ижау, 23 Яршалы, 24 Түбән Кама, 25 Әлмәт, 28 Оренбург, 1 март Самара, 11 март Казан филармония. Татарстанның отпазанын артисты Алсу Ибрагимова ижаттаж достары білен концертларына шақыра. 20 ғинвар Санкт-Петербург, 21 Мәскоу, 31 Чистай, 22 февраль Ишкарала. Данир Сабиров концертлары. Ғинвар, 28-зе, 22-сі Бейктау, 23-е Шамерден, 24-е 25-ші Балық Бестезі, 26-ы 27-сі Ләші, 28-і Бейтреш, 29-ы Мамадыш. Белкада искиткеч тошламалар, бортик хазер 100 сантиметрлы шешкі тун 56 мін сумнан, мутон тун 24 мін сумнан. Белка, Татарстан жиде. Событие года. Первый фестиваль татаро-башкирской эстрады «Дуслык Купере» в регионах России. Торжественный «Зур-концерт». 7 апреля. Москва. Государственный Кремлевский дворец. Главные звезды татаро-башкирской эстрады на главной сцене страны. Распродажа нового года. Скидки на квартиры от 500 тысяч рублей и даже больше. Звоните прямо сейчас. Осталось несколько дней. Я так давно в России, что уже почти и забыл о том, что я финн. А из финского у меня квартира от компании «Юит». «Алан Клиник». Работаем с 3 января. Скидка 50%. Только в январе. Обвал цен в «Белла Коллекшн». Рождественские скидки на все. Пальто от 1500 рублей. Цены от производителя. ТЦ «Кольцо». Второй этаж. 18 марта 2018 года. День главного выбора страны. 18 марта. День, который решает судьбу России. День, который определяет наше будущее. 18 марта. Выборы президента Российской Федерации. Каждый гражданин страны, достигший 18-летнего возраста, имеет право голосовать на выборах президента России. 18 марта. День, когда важен каждый голос.
Исен сез хурматли телевизор караучылар. Эфир үз эшен хаватырышы белән дәвам итә. Хаватырышының иганәшесе сезнең теләкләрегез буенча. Җыелмалы җиһаз җитештерүче Данил Мастер компаниясе. Сезне яңа ел белән котлый. Бәйрәм уңаеннан ташламалар тәкъдим итә. Бартык 9 гыйнварга кадәр генә ДМ Мебель Парулен әйткән очракта ош бүлмәгезгә өстәмә 25% ташлама белән заказ бирә аласыз. Данил Мастер, Казан Восстание, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Хәзер һава торышы турында мәгълүмәт. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк-көнчыгышта бөгелмә булуы, Азнакайда карлы, температура 6 градус суык. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Алабугада кар булу ихтимал, 5 градус салкын. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе Менделеевскида бераз кар явып үтәчәк, температура 5 градус суык. Төньяк-көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта синоптиклар кар вәгъдә итә. 6 градуска кадәр салкы булачак. Көньяк-көнбатышта Болгар, Бош, Утралида кар булу мөмкин, температура 4 градус суык. Үзәктә Чистай, Нурлы, Токсубайда шулай ук карлы, температура 5 градус салкын. Алдагы көннәрдә шулай ук салкын булачак, кар көтелә. Башкалабызда да кар явып үтәчәк. Температура 4 градустан 6 градуска кадәр салкын. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш багынасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма шадымалыгы 88%. Җирнең магнит кыртыныч. Юлларда бозлавык, игътибарлы һәм сак булыгыз. Әлеге сәгатькә менә шулар сезнең һава торышы белән Альбина Шхабова таныштырды. Кәйфләрегез һәрчак күтәренке булсын. Сау булыгыз.